Хей, йоу, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сіздермен Аман KZ. Короче, достар, бүгін біз деген пиар болатын болады. Давайте, бүгін бізде Трокс KZ деген баланың анасына екінші рет пиар. Бұл баланы мен айтқандай пиар жасағанда 50 подписчикке жетіпті. Енді, достар, давайте, бұл бала өте керемет видеолар шығарады екен. Давайте, сол себептен бұл баланы да тез 100 подписчикке жеткізе тастайық. Өйткені бұл баланы қараңыздар, такси босс ойнаймыз, мен әйтеуір жерде жатамын деген сияқты өте қызықты видеолар шығарады екен. Давайте, достар, смело лайктарыңды басып, бұл баланың арнасына тіркеліп, бұл балада тез 700, то есть 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Осы соңғы шыққан видеосына «Аманнан келдім» деп комментариясына жазып кетсеңіздер болады. Бұл балада бар жоғы 52 подписчик. Енді бұл балада тез 100 подписчикке жеткізе салсаңыздар, керемет болушы еді. Қараңыздар, мә, мынаған қараңыздар, «Ең қорқынышты өткен күнім» дегендей сияқты керемет видеолар шығарады екен. Қараңыздар, өте керемет. Давайте, достар, сіздер де комментарий жазып кетіңдер, мен де осындай қорқынышты видеолар шығарайын ба дегендей Роблокстан. Roblox ойнаймыз кәдімгідей. Міне, керемет видео шығарады. Бұл балада бар жоғы алдында 100 подписчик, 100, то есть 1200 ба просмотр тұғын. Мен енді сіздердің көмектеріңіз арқасында 4000 просмотр болыпты бұл балада. Енді тез бұл балаға тағы да көмектесіп, 100 подписчикке жеткізсек. Ал сіздер маған видеоны лайктан басыңдар. Кімге тағы пиар керек, комментарий жазыңдар. Қош, сау болыңдар.